Президенттің пәрменінен кейін жергілікті биліктегілер де қадағалаушы органдар да күнде рейд жүргізіп, әйтеуір қазір дәріханалардың алдындағы таңнан кешке дейін созылған ұзын сонар кезектерді азайтып әлек. Бірақ елімізде сонда да дәрі-дәрмек тапшылығы шешілген жоқ. Оның үстіне кейбір жеке дәріханалар жұрттың жанды жерін тапқандай бағаны негізсіз шарықтатып отыр. Қазір Қызылорданың дәріханаларына керегін іздегендер кезексіз ақ кіріп жатыр. Бірақ соның өзінде қолдарына ұстаған тізімдегі дәрілердің бірі болса, бірі жоқ. Дәріханаларда қызу түсіретін, қан сұйылтатын антибиотиктер әлі де жеткіліксіз. Әсіресе тұрғындардың табандарынан тозып таба алмай жүргендері иммунитет көтеретін дәрумендер. Ересектерге 547 ересектерге 1,5 миллионға тегін дәрілік берілген. Яғни алдағы уақытта департаментпен жаңа дәрі-дәрмек қамтамасыз ету ақпараттық жүйесіндегі дәрігерлердің берілуіне, жаңағы дәрігерлердің тиімді, ұтымды берілуіне мониторинг әрі қарай жалғасатын болады. Күнделікті баға тұрақтылығы мен дәрі тапшылығын қадағалап жүрген мамандар осы кезге дейін кейбір дәріханалардың дәрілерді бірнеше есе қымбаттатып сатып жатқандарын анықтадық дейді. Бұл Ақтау қаласындағы жағдай. Мониторинг жүргізетін шенділер тұрғындардың сұранысындағы дәрілердің жоқ екеніне өздері де көз жеткізді. Онымен қоса қаладағы екі дәріхана шекті бағасы 5640 теңге болатын препаратты 9500 теңгеге 222 теңге тұратын цифазолинді 350 теңгеге сатқан. Ал облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын бақылау департаментінің басшысы екі аптада дәрі-дәрмек жетіспеушілігі жойылатынын мәлімдеді. Өткен аптада 3 аптеканың қожайындарына үлкен қомақты өлшемде әкімшілік жауапкершілікке тартып штрафтар салынды. Бұл мәселе төңірегінде қатаңдату шаралары да көзделген. Бұл жерде тіпті қылмыстық іс қозғалды. Бірнеше күннен бері әкімдік өкілдері және құзырлы органдағылар бірлесе отырып дәріханаларды аралап тексеру жұмыстарын жүргізіп жүр. Бақылаушылар соның нәтижесінде дәрі-дәрмек төңірегіндегі проблемалар азайып келеді дейді. Абай Нұржанұлы, Махаббат Нұржанқызы, Рахымжан Сқақов, Информбюро.